Астана іргесіндегі көне қалашығы қайта жаңғырады. Осылайша Бозоқ Аспанасты музейі ұлттық паркі құрылады. Бүгін осы тарихи кешен құрылысының капсуласы салынды. Бұл археологтардың ұзақ жылғы еңбегінің жемісі. Бозоқтағы қазба жұмыстары сонау 1999 жылы әйгілі Кемел Ақышевтің өзі бастаған. Қазір сол археологиялық экспедицияға Марал Хабдулына жетекшілік етеді. Елордадан небәрі 15 шақырым жердегі Бозоқ қонысы Астананың атасы саналады. Себебі тарихи тамыры терең. Қазақтардың көшпелі, отырықшы мәдениеті болмаған деген қасаң пікірді күл талқан ететін киелі орын. Бозоқ қонысы 4 дәуірдің сарғыншағы. Түрік қағанаты, Қыпшақ хандығы, Алтын Орда мен Қазақ хандығының ізі қалған. Болашақта мұнда ұлтымыздың барлық тарихи жетістіктері жиналады. Аспанасты музейі елорданың туристік брендіне айналады, деді мәдениет министрі. Осы жерді 1-2 жыл ішінде сіздер танымай қаласыздар. Өйткені осының арқасында біз ұлттық кодымызды, ұлттық тарихымызды, ұлттық болмысымызды көрсете аламыз деп ойлаймын. Бұл жерде тек қалашықтың бейнесі ғана болмай, бұл үлкен археологиялық бір жағынан парк, екінші туристік парк болады, туризмді тартатын парк болады. Сондықтан тарихи сәт